Өзбекстанның халық артисі, кино саласының майталманы Дилбар Икрамова 73 жасында өмірден өтті. Өзбек басылымдарының мәліметінше, актриса коронавирустан көз жұмған. Икрамова 1947 жылы 17 шілдеде Ташкент облысының Бекабат ауданында дүниеге келген. 1970 жылы Ташкент мемлекеттік театр көркемөнер институтын тәмамдаған. Актриса 40-ға жуық фильмге түскен, бірақ қалың көрерменге режиссер Мелис Абзаловтың «Қалыңдықтың бүлігі» фильмдегі рөлімен танымал болған. 2001 жылы Дилбар Икрамоваға Өзбекстанның халық артисі атағы берілді. Белгілі актрисаны тек Өзбекстан емес, Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан көрермендері де жақсы таниды.